Алматылық зейнеткер 2 жылдан бері тұтыну кооперативіне салған ақшасын ала алмай әлек болып жүр. Алексей Разин қаржылық пирамидаға алданып қалдым дейді. Фирмадағылар оған салған ақшасынан еселеп пайда көресің деп уәде берген көрінеді. Аз уақыт ішінде байып кеткісі келіп 1000 долларын берген азамат бірнеше айдан соң миллионерге айналуы тиіс еді. Алайда ол әлі күнге дейін не уәделі миллиондар, не өз ақшасын ала алмай жүр. Бұл фирма расымен де қаржылық алаяқтар ма? Оны әріптесім Тоғжан Жалғасбекқызы анықтап көруге тырысқан еді. Қазір студияға келіп ойымен бөліспек. Тоғжан, қайырлы кеш. Жалпы айтшы, осы өз тұтынушын алдаған фирма жайлы не біле алдың? Қайырлы кеш, әйгерім. Бұл компания расымен қаржылық пирамидаға ұқсай ма? Ол туралы сәлден соң сарапшылар айтады. Қазір алаяқтардың құрығына түсіп қалған азамат жайлы айтсам. Алексей Разин музыкант. Жасы 65-ке келсе де, кешкі уақытта көңіл көтеретін орындарда ән айтады. Айтуынша, ITC тұтыну кооперативіне өткен жылдың мамыр айында тыңдармандарының бірі ертіп барыпты. Оңай табыстан үміттенген зейнеткер 1000 долларын береді. Компанияда ол ақшаны 60 мың рубльге айналдырып, 60 мың токен сатып алған. Бұл дегеніміз дәл сол ақшалар, тек сандық түрде. Зейнеткерге қазіргі уақытта ICO процесі, яғни монеталарды бастапқы орналастыру жүріп жатыр деп түсіндіріпті. Ал 3 айда кейін компания осы токендарды сатып, биржада сату керек болған. В августе месяце я должен был получить. Өткен жылдың тамыз айында табыс көруім керек еді. Әр рубль долларға айналу тиіс еді. Менде 60 мың рубль болды. Маған берген уәделері бойынша ол ақша 60 мың долларға айналу тиіс еді. Алайда 2 апта өтпестен ереже өзгерді. ICO-ның аяқталуын 1 айға шегерді. Алексей бізбен тек анонимді түрде ғана сөйлесуге келісті. Айтуынша, бір жылға жоқ өтсе де, ICO-ның аяқталатын түрі жоқ. Ал оның сұрақтары мен шағымдарына нақты жауап бермей, тек күте тұр деп қайтарады екен. Бұл ұйымның қалай жұмыс істейтінін тексермек болып, бізде тұтынушы ретінде барып көрдік. Алғашқы сөзден ақ, кооперативтегілер ақшаға қар қыламыз деген уәделерін жаудырды. Дәл қазір 2000 доллар салсаңыз, бір жылдан соң бұл ақшаңыз 12 есеге артады деді. Қазір сол кооперативтің жетекшісімен болған әңгімеден қысқаша үзінді тыңдасақ. Вы еще успели. Смотрите, вы купили 25 618 монет, да? Когда мы выйдем на биржу, это у вас будет 25 618 долларов. Приятно? Это конечно. Очень приятно. А когда на биржу планируете? Ну, смотрите, компанию? Мы планируем. Вот 1 ноября мы заканчиваем все ICO. И дальше идет подготовка к бирже. Подготовка к бирже примерно 2-2,5 месяца. Скорее всего, где-то к марту. Во-первых, когда начинаются вот эти рождественские каникулы, Новый год, все, биржа стоит. Все уехали, никто ничем не занимается. Кооперативтің жұмысымен олардың беріп отырған уәделері біздің күмәнімізді тудырды. Сондықтан IT маманның пікіріне жүгінгенек, оларда мұндай ертегілерге сенбеуге кеңес берді. Хайдар Диятов аз уақытта керемет пайдаға кенелуге ешкімде кепілдік бермейді дейді. Токендер биржаға шыққан күнде де олардың алдағы тағдырына болжам жасау қиын. Нет, таких гарантий не может быть. Сізге ешқандай кепілдік болмайды. Себебі бұл инвестиция. Кез келген инвестицияны құйғанда тәуекелге барасыз. Әсіресе блокчейн энтузиастар арасында қауіп-қатерлер үлкен. Нарықта алып-сатарлар көп. Сондықтан ешқандай кепілдік жоқ. Сіздің сеніміңіз ақталмай, соңында опық жеп қалуыңыз ғажап емес. Кооперативке қайта оралсақ, кеңседегілер бізге бұл кооператив сондай ақ құрылыспен үй, пәтер және көлік сатумен де айналысады дегенді айтты. Тиімді мәміле жасау үшін бар болғаны жарна құю қажет. Ол жылжымайтын мүлік немесе автокөлік құнының 35%. Как можно купить квартиру или дом? 35% сразу. Ставим вас в очередь в течение 2-3 месяцев. Мы вам ее покупаем с рассрочкой на 10 лет под 8,5 годовых, вы рассчитываетесь с кооперативом. Рассчитались, переходит в собственность. Кооператив жетекшісінің айтуынша, 8 жылдан бері жұмыс істейтін компания Ресейде құрылып, сол жақта тіркелген. Бір қызығы, бұл ұйымның әр елдегі тіркелген күндері әртүрлі. Алматыдағы құжаттарда бастапқы тіркеу күні деген бағанда 2018 жылдың 31 қазаны көрсетілген. Ал сайтта көрсетілген ресейлік құжаттарда ұйым осы жылдың 10 қаңтарынан бастап жұмыс істейді делінген. Көрші елдегі кеңсеге бір апта бойы хабарластық, алайда ешкім қоңырауларымызға жауап бермеді. Сайтта қалдырған өтінімге де ешқандай жауап
жауап ала алмадық. Ең қызығы алматылық фермадағылардан лицензияларын көрсетуін сұрағанымызда, оның кооператив жұмысына еш қажеттілігі жоқ екенін айтты. Бұл ретте заңгерлер компания жұмысын қаржылық пирамидаға ұқсатып отыр. Люди своих денег наверняка уже не увидят. Бұл кооперативке инвестиция қойған адамдар енді ақшаларын ала алмайтын шығар. Мұндай пирамидалардың бастапқы кезеңдегі алғашқы төлемдері, немесе жылжымайтын мүлік беруі тек жаңадан кезгелген адамдардың, яғни құрбандардың есебінен ғана жүзеге асады. Мәселен, компанияның сіздің алдыңыздағы қарызын сізден кейін келген адамдар жауады. Бұл процесс осылай кезең-кезеңмен жалғаса береді. Заңгердің айтуынша, қазір қаржы пирамидалары көбінесе кооператив, инвестициялық компания немесе ICO-ның атын шамылып әрекет етеді. Ұзақ уақыт жұмыс істей алмаса да, сол аралықта жүздеген адамды алдап, тонап үлгереді. Соған қарамастан олардың қылмысын дәлелдеу қиынға соғады дейді. Вопрос доказывания. Мұндай кооперативтардың қаржылық пирамида екенін дәлелдеу өте қиын. Ол үшін көптеген қаржылық, аналитикалық сараптамалар жасау керек. Одан бөлек алаяқтардың өзін табу да оңай шаруа емес. Себебі олар көбінесе Қазақстанда болмайды. Ал жарнама жасап, тұтынушылар тартып жұмыс істейтіндер әдетте еңбек келісім шарттары арқылы жұмыс істейді. Және тек өздерінің лауазымдық нұсқаулары мен басшылықты жүзеге асырады. Сондықтан оларды қандай да бір жауапкершілікке тарту күрделі мәселе. Біздің бастапқы кейіпкерімізге қайта оралсақ, зейнеткерді кооперативтің не фискалды түбіртекті, не келісім шарттың екінші данасын бермегені де алаңдатып отыр. Заңгерлер болса, бұл қаржылық пирамида белгілерінің бірі дейді. Алаяқтарды танудың тағы бір жолы жоғары табыс табасын деп үйіп төгіп беретін уәделері. Үшіншіден, олар желілік маркетинг принциптері бойынша жұмыс істейді. Төртіншісі, өз қызметтері мен мүліктерін растай алмайды. Сондықтан мамандар сенімді активтерге ғана ақша салуға кеңес береді. Жылжымайтын мүлікке, валюта, алтынға бағалы қағаздар не болмаса банктен депозит ашқан жөн. Мой совет, в первую очередь, нужно обратить внимание. Менің айтар кеңесім компанияның немен айналысатынына мән беру керек. Егер заңды тұлға болса, онда оның бизнес сәйкестендіру нөмірін біліп, қызметінің түрін анықтауға болады. Қаржылық қызметтермен айналысатын кез келген мекемеде лицензия болуы тиіс. Және сол компания туралы ұлттық банктің пікірін білгеніңізде артық етпейді. Тоғжан айтшы, алаяқтардың құрбаны болған зейнеткер бүгінде полицияға шағым түсіріп үлгерді ме? Алексей Разин арызын бір-екі күннің ішінде жазамын деп отыр, және жалғыз емес, өзі секілді осындай кооперативтерге алданған екі азаматпен бірге барып жазбақшы. Айтпақшы, біздің елімізде осындай қаржылық пирамида құрғандарға қатысты 7 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Тек өткен жылдың өзінде Қазақстанда қаржылық пирамида құрғандарға қатысты 66 қылмыстық іс қозғалды. Түсінікті Тоғжан, шолуыңға рахмет. Тақырыпты тәптіштеп студияға келіп түсіндіріп беруге тырысқан менің әріптесім Тоғжан Жалғасбек қызы болатын.